Сәлем қыздар, сіздермен бірге мен бүгін Аида. Бүгін біз өте керемет арықтауға арналған жаттығуды жасайтын боламыз. Міндетті түрде бізбен бірге қайталап жасап көріңіздер. Бізбен бірге Аделя ханым. Сәлем қыздар. Яғни Аделя бүгін бізде 80 килограммға дейінгі, яғни кіші салмақтағы қыздарға жаттығу көрсететін болады. Ал мен сіздерге 80 килограммнан жоғары көрсететін боламын. Ал ендеше бізге сәттілік. Бізде ең бірінші жаттығу кардио жаттығуы, демек 80 килограммнан жоғары ханымдар Айда ханымның артынан қайталайсыздар, 80 килограммнан төмен қыздар мен артынан қайталайсыздар. Ал ендеше бастаймыз. 15 рет жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Екінші жаттығуды біз тоқтатпай осылай жасауымыз керек. Мен артынан 15 рет қайталаңыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Қыздар, осы жаттығуды біз тоқтатпай жасайтын боламыз. Егер сіздердің үйлеріңізде гантель болмаса, осындай 0,5 баклажкаға су құйып алсаңыздар болады. Ал ендеше біздің артымыздан қайталамыз. 15 рет жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 15. Молодцы, қыздар. Келесі жаттығу білегімізді тіземізге тигіземіз. Мен қиын түрін көрсетеміз. Ал ендеше жасайық. 1, 2, 3, 4, 5, молодцы, қыздар. 6, 7, 8, 9, Жарайсыздар қыздар, молодцы. және 10. Молодцы, қыздар. Қыздар, қазір біз 4 жаттығу жасадық. Яғни осы біз жасаған 4 жаттығуды сіздер 2 подходтан қайталап жасап көресіздер, жарай ма? Енді бізде 5-ші жаттығу, қазір 5-ші жаттығуға осындай бізге коврик қажет болады. Егер сіздерде үйде коврик болмаса, кәдімгідей осындай кілемнің үстіне жасай берсеңіздер де болады. Ал ендеше кеттік. Ал енді қыздар, бізде бұл 5-ші жаттығуда, яғни кіші салмақтағы қыздар дәл осылай аяқтарыңызды созып, отжимания сияқты тұрасыздар. Ал үлкен салмақтағы ханымдар осылай тіземізбен, яғни аяғымызды көтеріп жасайтын боламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Қыздар, біз барлығы 5 жаттығу жасадық. Жаңағы айтқандағыдай 5 жаттығуды 2 подходтан қайталап жасайтын боласыздар. Және де күнделікті 10 мың шақты жинау арқылы, осы жаттығуды жасау арқылы артық салмақтан арылып, арықтауға болады қыздар. Баршаңызға сәттілік. Пока-пока.